Рейтерден эксклюзив. Қытай Тегеранға қарсы Америка санкцияларын айналып өтіп, мұнай жеткізу көлемін сақтап қалмақ. Бұл үшін олар Иран танкерлерін қолдануда. Иран мұнайының ірі тұтынушысы Қытай Халық Республикасының ешбір кедергілерге қарамастан таяу шығыс елінен мұнай импортын тоқтатпайтындығын көрсетеді. Басылым АқШ президенті Дональд Трамптың экономикалық санкцияларды жеңілдету жолымен Иранның ядролық бағдарламасын шектеуге бағытталған 2015 жылғы халықаралық келісімнен шыққандығын еске салады. Өз жеткізілімдерін қорғау мақсатында мемлекеттік мұнай трейдері Жухай Женронг пен Азиядағы ірі мұнай өндеуші Синопс Групп Иранмен жасалған ұзақ мерзімді келісім аясында танкерлерді пайдалануға мүмкіндік алды. Келісім аясында мұнай бағасы өзгерді. Бұған дейінгі келісімге сай жеткізілімге қатысты барлық жауапкершілік сатып алушы Қытайдың мойнында еді. Ендігі уақытта тасымалдау бойынша барлық шығындар мен тәуекелдерге Иран тарапы жауапты. Деп хабарлайды жасырын дерек көздерге сілтеме жасаған Чен Айшу және Флоренс Тан тілшілері. Иран осыған ұқсас әдісті 2012-2016 жылдары батыс санкцияларын айналып өту үшін қолданған еді. Иранның айына жалпы сомасы шамамен 1,5 миллиард доллар болатын Қытаймен арадағы сауданың сақтандыру құнын қалай қамтамасыз ететіндігі әзірге белгісіз. Балапан үшін 14 миллион боливар. Guardian Венесуэладағы инфляцияға мақала арнапты. Ел билігі жаңа экономикалық реформа ұсынып отыр. Оның ішінде 5-0 шегерілген жаңа банкноттарды басып шығаруда бар. Президент Николас Мадуро деноминация деп атаған боливар девальвациясы 96% құрады. Яғни ұлттық валюта бағамы 24 есе құлаған. Ел азаматтары алдында жағдайды жуып шаюға тырысқан билік ең аз жалақыны 60 есе өсірді. Оның долларға шаққандағы сомасы айына 30 доллар. Сарапшылар бұл әрістің ел экономикасының күйзелістен шығуына көмектеспейтінін айтып отыр. Оған қоса жергілікті кәсіпорындарда жаппай қысқартулар болатынын да айтады. Деноминацияланған жаңа боливарға тәуелсіз боливар деп ат беріпті. Тәуелсіз боливар бағамы петро деп аталатын Венесуэла криптовалютасына тәуелді. Бір петро жергілікті мұнай баррелінің бағасына тең 60 доллар. Бұл 3,16 мың жаңа боливар, немесе деноминацияға дейінгі 360 миллион. Деп жазады бақ, валюталық реформамен қатар Мадуро дағдарысқа қарсы шаралар легінің басталғандығын да жариялады. Ең бастысы халық үшін жанар жағармайды қол жетімді қылуға бағытталған бензиннің бөлшек саудасын мемлекеттік субсидиялау қарастырылған. Бұл шешім үкіметке жылына 10-18 миллиард долларға түседі. Не себепті шведтер денелеріне микрочиптер енгізіп жатыр? Бұл туралы «Экономист» журналының колумнисті баяндайды. Кейбір швед пойыздарының жолаушылары тура мағынасында өз жолақыларын қолдарында тасып жүреді екен. Елдің 3000-ға жуық тұрғыны мөлшері күріш дәніндей болатын микрочиптерін үлкен және сұқ саусақтарының арасына енгізген. Құны 150 долларлық құрылғыға жеке басына қатысты ақпарат, несиелік карта нөмірі мен медициналық деректер енгізілген. Чиптер қуаттауды талап етпейді. Олар ақпаратты есептеу құралымен жанасқанда ғана қуаттың кішігірім мөлшерін шығындайды. Күнделікті қолдансаңыз, қуатсыз да жүре беруге болады. Жаңа технологияның артықшылығын АқШ-тың Висконсин штатындағы компаниясына мақ болды. Три Square Market фирмасы өзінің ондаған қызметкерлеріне микрочиптерді орнатты. Олар оны турникет арқылы кеңсеге өту, компьютерде авторизациялану және асханадан тамақ сатып алу үшін қолданады. Идея авторы және компания президенті Патрик Макмаллан қызметкерлерінің жүрген жерлеріне қатысты ақпаратты компания ала алмайтындығын атап өтті. Ван Гог, Вирджиния Вульф, немесе Робин Уильямс сынды өнері талайды мойындатқан шығармашылық иелерінің психикалық аурулармен ауырғанын екінің бірі білет. Бұл ретте психикалық дерт пен шығармашылық мүмкіндіктер арасында белгілі бір байланыс бар екендігі айқын көрінетін сияқты. Ғылым тұрғысынан бұл қаншалықты қисынды пікір? Бәрі сіз ойлағандай оңай еместігі туралы BBC Future басылымының шолушысы Клаудия Хэммонд жазыпты. Көптеген зерттеулер бұл құбылыстар арасындағы ешқандай байланысты анықтамаған. Автор бірде бірі осындай байланысты растамайтын көптеген мысалдар келтіреді және нәтижесінде тілші мынадай қорытындыға келеді. Бұл тұжырым көпшілікке жұбаныш сезімін әкелетіндіктен кең тараған болуы мүмкін. Психикалық ауытқушылықтарға шалдыққан адамдар үшін дерт пен шығармашылық мүмкіндіктер арасындағы байланыстың бар екендігі туралы ой жұбаныш сезімін сыйлап сырқатының жақсы тұсы болуы мүмкін екендігіне үміт береді, деп жазады Клаудия Хэммонд. Ал дені сау адамдар өздерінің айтарлықтай шығармашылық мүмкіндіктері болғанда психикалық дертпен ауырар едім, дара туғандарының болмағаны жақсы болыпты деген оймен жұбанады екен.